Астанада инклюзия және трансформация мәселелері жөндегі Азия тынық мұхиты министрлік конференциясы өтті. Пленарлық сессияға Қазақстан Республикасының премьер-министрі Олжас Бектенов, Армида Салсия Алишахбана, Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары және эскатының атқарушы хатшысы, сондай-ақ үкіметтер көшбасшылары мен технология сарапшылары қатысты. Конференция аясында цифрлық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер талқыланды. Премьер-министр Олжас Бектенов конференцияға қатысушыларды құттықтау сөзінде ұйымның Азия тын мұхиты аймағындағы экономикалық өркендеуге, әлеуметтік әл-ауқат пен экологиялық тұрақтылыққа ықпал етудегі шешуші рөлін атап өтті. Эскато 80 жылға жуық уақыт бойы 4 миллиардтан астам адамның өміріне айтарлықтай әсер етіп отыр. Мемлекет басшысы жолдауында Қазақстан жасанды интеллектіні кеңінен қолданатын әрі цифрлы технологиялар дамитын елге айналу тиіс екенін атап өтті. Олар бизнес, білім беру және денсаулық сақтау үшін жаңа көкжиектерді ашады, экономикалық өсуді қамтамасыз етеді және миллиондаған адамға мүмкіндік береді. Сондықтан біз бұл бағыттарды белсенді түрде дамытып жатырмыз. Бүгінгі таңда Қазақстан әлемдегі цифрлық даму жағынан 30 мемлекеттің қатарына кіреді және онлайн қызметтер бойынша 8-ші орында. Бүгінгі таңда барлық мемлекеттік қызметтердің 90%-дан астамы Қазақстан халық үшін мобильді құрылғылардан қол жетімді. 2029 жылдың соңына дейін елімізде халық пен бизнестің цифрлық ресурстарға тең қол жеткізуін қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін толыққанды экожүйе құру жоспарлануда. Елімізде өз электронды ресурстарымызды құру үшін жасанды интеллект саласындағы өнімдер әзірленуде. Ұлттық жасанды интеллект орталығы тиімді шешімдерді іріктеудің негізгі алаңы болады. Мемлекет басшысы ондай орталық құру туралы Қазақстан халқына жолдауында айтты. Цифрландыру қалыпты жағдайға айналды. Ол біздің экономикамызды өзгертеді, құндылық құрудың жаңа мүмкіндіктерін ашады және орнықты дамудың негізгі міндеттерін шешуге көмектесетін қоғамдық құрылымдарды өзгертеді. Алайда цифрлы трансформация бұрын-соңды болмаған күрделі және белгісіз экономикалық, экологиялық және әлеуметтік тәуекелдермен де байланысты. Конференция аясында мемлекеттік қызметтерді цифрландыру саласындағы Қазақстанның әзірлемелерімен табысты пайдаланылған IT шешімдері ұсынылған көрме ұйымдастырылды. Қазақстанда 1200 мемлекеттік қызмет онлайн көрсетілді. Экономикалық белсенді халықтың 80%-дан астам қамтылған. Аружан Ғайнулла, Эльмира Рахмешова, Айгерім Ғинаятова, ТДК 42, телеарнасы.